Ирганат, тебе слово. Рахмет, Аскар. Амансыздар ма? Бүгінгі күн елеулі ақпараттарға толы болды. Алда көретіндеріңіз. Қазақстандағы өзбек студенттерін жергілікті жастар көгала қойдай қылып сабап күн көрсетпей жүргені шын ба? Келген боланың ұшауап ұрыш жапты. Бұл қай жақтың арандатуы? Көшеде пышақ ұстап балта алып жүгірген кімдер? Құзырлы органдар неге өнсіз? Пышақтарыңды тастаңдар қолдарыңдағы. Ал керек болса, көп балалы аналардың алды сотталып жатыр. Белгілі үкіметтен берілген көмек, иә, көмек ретінде. Енді мен оны жабу үшін мен кредит аламын. Мемлекет берген жәрдемақыны қайтару үшін азаматтар қанша миллион кредит алмақ? Оны қайтармаса не болады? В базе есть определенные данные на них. Поэтому, в принципе, тут получилось так, что они какое-то время получали и дополнительные доходы. Алтын құрсақты аналарды қоғамға жек көрінішті қылып көрсету кімге керек? Нұрсұлтан Назарбаев әлем жоғалудың алдында тұр дейді. Неге? Это нечестно. Это не будет работать. Ендігіде Қытайдың Қазақстанға қатысты ұстанатын саясаты қандай болады? Қытай парламентінің төрағасы не дейді? Елбасы келесі жылы Қазақстанға тағы кімдерді шақырып отыр? Әкімі ауысқан сайын аялдамалары бірге ауысатын қала. Опять бюджетный ауыс, опять новый павильон, опять новый станок, опять жетрак, бюджетный ауыс. Қазақстанның қай қаласы жыл сайын аялдама жаңартады? Қыстың уақыты отопление болады, жаздың уақыты кондиционер, су бәрі тұрады сұрақты. Бір аялдама үшін 2 миллиондай ақша құртатын әкімдікке әй дейтін үкімет жоқ па? Шымкент қаласындағы аймақтық әлеуметтік инновациялық университеті студенттерінің арасында шу шықты. Жай шу емес, төбелес. Алғашында аудитория ішінде шексіп қалған қазақстандық студент пен өзбекстандық студентті ұстаздар татуластырғандай болып, талайда келесі күні келіспегендердің арасында қақтығыс қайта жалғасып, оған қатысқандардың саны көбейген. Қазір осы жанжалдан жараланғандардың біреуі ауруханада жатыр. Шақтарыңды тастаңдар қолдарыңдағы. Бұл бейне жазманы аталған оқу орнының ауласындағы айқай шудан қорққан қыздар ұялы телефондарына түсіріпті. Ғимарат ішінен шыға алмаған студенттердің тығылып отырғанын анық аңғаруға болады. Болды кірді ғой, шыға берісік болады жер. Жоқ, шықпа. Төбелес 19-42 күні ағылшын тілі сабағы өтіп жатқанда өзбек пен қазақ студенттерінің арасында бір-бірінің тілін дұрыс түсінбегеннен басталған. Ол жанжал сол күні екі жақтан түсініктеме алынып, оқу орнының ішінде татуластырумен аяқталыпты. Алайда келесі 20-42 тағы да кикілжің жалғасып, екі топқа бөлінгендердің жартысы далада, жартысы білім ордасының ішінде жаға жыртысқан. Осыдан жапа шектім деген өзбекстандық студенттің біреуі жағдайын әлеуметтік желі арқылы жариялаған. Мен ұрмадым бір мәрте. Қарсылы көрсетмедім, ана көріп тұрсыңдар. Қыкенше. Бұдан кейін ем давам етіпті. Көшеде жүрсе өлдіремін, соямын, пычақ білен. Шынақа гәпләр. Шымкенттегі аймақтық әлеуметтік инновациялық университет өкілдері бұл жанжалдың болғанын жоққа шығармады. Елу шақты студенттің төбелескенін растап, күзетті де күшейткендерін мәлімдеді. Сол оқиғадан кейін арнайы жергілікті учаскелік полициядан инспекторлар қойылған жатақханалардың алдарына барлығына. Одан кейін университет күзеті күшейтілген. Вахтершылар қатты жұмыс істеп жатыр, мұғалімдерді қосымша кезекшілікке қойылған. Өзбек телеграф агенттігі Шымкент қаласындағы жағдайды Өзбекстанның Қазақстандағы елшілігі бақылауға алғанын жазған. Бейресми ақпарат бойынша жанжалға қатысты деген 25-ке жуық жас ұсталған. Ал полиция департаменті екі студент арасында туындаған келіспеушілікке байланысты тергеудің басталғанын айтады. Сондай-ақ құзырлы орган тәлімгерлер арасындағы жанжал тұрмыстық негізде болған дейді. Жанжал тұрмыстық негізде болғаны анықталды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Ал төбелестен жарақат алған бір студент ауруханада жатыр. Жалпы бұл білім ордасының бірінші курсында 286 өзбекстандық студент білім алуда. Жан Болат Саньяз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шымкент. Қарағанды облысының Шахан елді мекенінде қосымша табыстарын жасырт деген 4 отбасы істі боп жатыр. 21 мыңдық әлеуметтік көмек алған көп балалы аналар енді ақшаларын үкіметке қайтару үшін несие алып, қарызға белшеден батамыз ба деп отыр. 7 балалы әйелге қатысты сот шешімі шығып та үлгерген.
Жеті баланың анасы Назгүл Сәрсенбаева үкметтің бұндай көмегі бес тиынға да керек жоқ деп отыр. Төрт ай бойы алып келген жәрдемақы ақшасын әйел сот шешім арқылы бір айдың ішінде кері қайтаруы тиіс. Соңғы жаңалықтан әлі есін жимаған әйел банктен несие алудан басқа амалының болмай тұрғанын айтады. Бізге ол үкметтен берілген көмек, көмек ретінде. Енді мен оны жабу үшін мен кредит алам. Енді мен айналып кеп оған кредит алуым керек. Енді мен қайда барам, енді бірақ жолдасым бір ғана жұмыс істейді, енді мына жерде жылау ғашында. Ал көп балалы ана Нұрсұлу Алқайдарова сотта балдырғын тоздырып жүр. Төрт баласына 129 мың алып келген әйел сот шешімі пайдасына шешілмесе, ақырғы шараларға барам деп отыр. Өйткені сататын мүлкі, қарызға ақша алатын жері жоқ. Осыдан төрт ай бұрын ресми тағайындалған әлеуметтік көмектен қысқа көмір сатып алуға шағын несие алғаным үшін қағылдым деп отыр. Енді не істейміз, көмір алу керек. Ол февральдың кезінде аяз кәдімгі суық кез ғой өзі. Сол кезде барды, кредит алды. Мына мини кредит алды. И сосын оған ақша жетпейді деді бәрібір көмірге. Көмірге жетпейді деген соң анадан сұрадық, мынадан қарызға әркімнен сұрадық. Ал Шахан ауылының билік өкілдері заң бұзушылықтар әлеуметтік көмекке іліккен отбасылардың зейнетақы түсімдерінен байқалғанын айтады. Сөздерінше, құжат тапсырған көп балалы аналар жолдастарының қосымша табысын жасырып келген. Маусым сайын жаңаратын мәліметтер базасы төрт отбасының заңсыздықтарын анықтаған. Қазір екі адамның ісі сотқа жіберілді. Бір көп балалы анаға қатысты шешім қабылданып, тағы екі адамның құжаттары тексеріліп жатыр. Адамдар әлеуметтік көмекті қалай болғанда да алу үшін осындай заңсыз әрекеттерге барған. Шахан елді мекенінде әлеуметтік көмек алу үшін барлығы 20 адам арыз түсірген. Билік өкілдері жәрдемақыдан қағылғандардың саны бұдан да артуы мүмкін дейді. Өйткені көп балалы аналардың құжаттары тексеріліп жатыр. Ал сот шешімі шыққан Назгүл Сәрсенбаева 519 мыңды бір айдың ішінде қайтаруы тиіс. Әйтпесе жолдасының жалақысы түсетін есепшот бұғатталып, тіпті кішкентай баласына берілетін жәрдемақыдан да қағылуы мүмкін. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы. Көп балалы аналар мен әкімдіктің ішінде сөзге келіп қалған Нұрсұлтан қаласы әкімінің орынбасары интернетке тарап кеткен видеосы үшін ұялып жүрген секілді. Баспана мәселесін шешемін деп басы дауға қалған Бақтияр Мәккен эмоциямды ұстай алмай қалдым деп бүгін ақталғандай болды. Бірақ аналардың мемлекеттік қызметкерге бүтілке лақтырып, дауыс көтергенін жатқылыққа теңеп отыр. Пәтер мәселесін шешіп беруді өтінген аналардың бірі наразылығын осылайша білдірмек болған көрінеді. Әкім орынбасары барлықтарыңа таратып беретіндей қалтамда дайын кілт жоқ деп ашуға беріліп аналармен сөзге келіп қалған. Бірақ бұл құлығында мемлекеттік қызметкер этикасына сай емес кемшілік болғанын мойындайды. Аналарға ақорданың алдына қайта-қайта барғанша кезек күтіңіздер деп кеңес берді. Сөзінше қалада әлі де баспана кезегінде тұрған 47 мыңнан астам тұрғын бар. Мәселен тез арада шешу үшін қала басшылығы кәсіпкерлерден үміт күтіп жүр. Ал бұл видеоны жасырын түрде кімнің түсіріп алғанын білмеймін. Болашақта эмоцияма ие болам деді. Мен де шыдаммен отырып, өзімнің мүмкіндігімше оқысын тыңдадым. Бірақ енді оқысылар енді сондай бір эмоция кеткеннен кейін, мен де кішкене енді эмоция кеттім. Әлем жоғалудың алдында тұр. Бүгін Нұрсұлтан қаласында өткен Еуразия елдері парламенттері спикерлерінің кеңесінде Нұрсұлтан Назарбаев ядролық қаруы бар державаларға осында ескерту жасады. Тұңғыш президент жер жүзі халқын алаңдатқан мәселені шешуге қатысты өз ұсынысын жариялады. Ал дәл осы жиынға келген Қытай парламентінің төрағасы өз елінің Қазақстанға қатысты саясатын айтып берді. Отырыс басталып, ең бірінші сөз алған Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанды былай қойып, әлем елдері парламенттерінің спикерлеріне саясатқа белсене араласуға кеңес берді. Өйткені жаппай қырып жою қаруы бар державалардың арасындағы кикілжің дүниежүзілік соғысқа ұласуы мүмкін екенін ескертті. Оның соңы өркениеттің жойылуына әкелетін айтқан елбасы ядролық қарудан бас тарту деп ұрандатқан елдер әділ ойын жүргізбейді деді. В то же время ядерным державам продолжать совершенствовать это оружие и испытывать на уровне компьютерных игр. Это нечестно, это не будет работать. Прежде всего ядерные державы должны выступить с этой инициативой первыми.
Без этого дело не сдвинется. Бұдан бөлек, жаңа жібек жолы бастамасының арқасында Қазақстан теңізге шыға алады деген тұңғыш президент Қытаймен арадағы қарым-қатынастың маңызды екенін айтты. Ал Қытай өкілі өз елінің әлемдік держава екенін еске салғандай сөз сөйледі. Қытайдың дамы жол бейбітшілікке бағытталған. Біз әлемнің барлық мемлекетімен тең дәрежедегі достық қарым-қатынасты ұстанамыз. Қандай да бір қысым көрсетуге, қоғам лоқы жасауға қарсымыз. Және мейлі үлкен, мейлі кішкентай, бай немесе кедейді бөлмей, әрбір елдің тәуелсіздігін құрметтейміз. Қытай ешқашанда өз пайдасы үшін басқалардың, әсіресе көршілердің мүддесін кемсітпейді. Ресей думасының төрағасы мінберде тұрып, санкциялық соғыс жасап отырған елдерді сынады. Малайзия парламентінің спикері заң шығарушы органда 15 партияның өкілі бар екенін айтып, мақтанғандай болды. Бірақ біздің депутаттарды мұнымен таң қалдыра алмайсыз. Жұртқа үлгі болатын тұсымыз да бар, үйренетін тұсымыз да жетер. Біздің парламентке не жетпейді? Біздің парламентте бәрібір. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев, Еуропалық одақ, Ресей, ақш және Қытай парламентінің спикерлерін келесі жылы Нұрсұлтан қаласына шақырды. Басты мәселе ядролық қаруы бар державалардың арасындағы кикілжіңді реттеу болмақ. Бақтыныр Әлібай, Нұркен Тоқмурдин, Информ бюро, Нұрсұлтан. Ақтөбе қаласының экс-әкімі Ильяс Испановтың салып кеткен аялдамалары жаңа әкім Мавр Абдулинге ұнамай қалған сияқты. Өйткені осыдан тура бір жыл бұрын бюджеттен 63 миллион теңге бөлініп салынған әйнекті аялдамаларды әкімдік жылысына өзгертпекші. Шенеуніктердің айтуынша, қазіргі аялдамалар тұрғындарға қыста ық, жазда көлеңке бола алмайды. Ал жобасы енді жасалып жатқан аялдамаларға теледидар мен кондиционер орнатылмақ. Ақтөбеде аялдамалар соңғы 2 жылдың ішінде бір емес 2 рет өзгертіліп жаңартылды. Әуелде ескілерді тек біреуінің құны 1 миллион 600 мың теңге тұратын USB қондырғысымен салған әкімдіктегілер артынан оны да жаңа әйнекті аялдамаларға ауыстырды. Соңғы 2 жылда тек аялдамалардың өзіне бюджеттен 70 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалыпты. Әкім ауысады, остановкада ауыса беремін, дұрыс емес қой мұра деген. Әпет бюджеттің ашасын, әпет новый павильон, әпет новый остановка, әпет жетірат бюджеттің. Осылайша ескі әкімнің орнына келген Ақтөбенің жаңа билігі енді әйнекті аялдамаларды қыста жылы жазда салқын болып тұратын жабық аялдамаларға ауыстырмақшы. Жаңа аялдамаларға жарық, жылу, ауызсу тіпті теледидарға дейін орнатамыз дейді. Алайда бюджетте ақша жоқ деген әкімдіктегілер ауыстырамыз деген 184 аялдаманың алғашқы 80-ін жекеге жалға беріп, кәсіпкердің ақшасына салдыртпақшы екен. Бүкіл қаланы өзгертеміз. Бірінші Абылхай хан Малдыбұлын алмастаймыз. Жылы остановка, қыстың уақыты отопление болады, жаздың уақыты кондиционер, су бәрін тұрады сияқты. Телевизор тұрады, мысалы, бүкіл расписание маршрутын ояды. Мемлекеттің ақшасы жоқ, бәрінің жеке ақша бар. Әкімдіктегілер салынатын жаңа аялдамалардың біреуінің құны қанша болатынын әзірге білмейді, жобасы енді ғана әзірленіп жатыр дейді. Дегенмен тек осы аялдамалардың құрылысы үшін келер жылдың бюджетінен тағы да 79 миллион теңге бөлуді жоспарлап отыр екен. Жанар Хужанова, Бағдат Баймурзин, Информ бюро, Ақтөбе облысы. Ресейдің олимпиадалық құрамасы келер жылы Токио олимпиадасына бармай қалуы мүмкін, себебі халықаралық допингке қарсы агенттік бұл елдің спортшыларына күдікпен қарайды. Олардың Мәскеудегі допинг зертханасында сынамалардың мәліметтері бұрмаланды деген жорамалы бар. Ресейдің допингке қарсы агенттігі бір жыл бұрын ғана рұқсат қағазын алғанымен осы даудан кейін тағы да айырылып қалуы мүмкін. Допингке қарсы агенттік басшысы біздің мақсат келеңсіздіктің себебін анықтау, сол үшін тексеріп жатырмыз деген. Олар Ресей тарапына бір апта ішінде түсінік беріңдер деген талап қойып отыр. Ал Ресей олимпиада комитетінің басшысы қауіптің бар екенін жасырмайды. Белгіленген мерзімде олар не айыпты жоққа шығаруы керек, не кінәлі тұлғаларды табуы тиіс. 2018 жылғы қысқа олимпиадаға Ресей құрамасы мемлекеттік тумен емес, бейтарап команда болып қатысқан еді. Дональд Трамп өзіне Нобель сыйлығын бермейді деп ренжіп жүр. АқШ президенті журналистермен кездесу кезінде, егер таңдау әділ болса, мені бірнеше бағыт бойынша марапаттауға болар еді деп, тіпті ұйымдастырушыларда әділдік жоқ деп назым білдіріпті.
Нью-Йоркте өтіп жатқан Біріккен ұлттар ұйымының саммитінде көпшіліктің назары Дональд Трампқа түсті. АқШ президенті өзіне дейінгі ақ үй басшысы Обама 2009 жылы бірден осы сыйлықты алғанын айтты. Президенттің сөзінше Нобель сыйлығын алғанда Обама не үшін марапатталған түсінбей қалған көрінеді. Ал бұл сыйлық Барак Обамаға халықаралық дипломатияны нығайтуға күш салған үшін берілгенін айта кетейік. Тікелей эфирде Информ бюро. Жамбыл облысының тұрғыны Александра Мингалимова тәртіп сақшылары жарыма жалған жала жауып, соққыға жығып, өз-өзіне қол жұмсауға мәжбүр етті деп отыр. Айтуынша, 6 ай бұрын екі полиция үйіне баса көктеп кіріп, күйеуінің қолын қайырып алып кеткен. Кейін адам зорлау дерегіне қатысты қылмыстық іс қозғалып, марқұмға қылмысты мойныңа ал деп қысым көрсетілген, дейді Александра. Ал жазықсыз сотталғысы келмеген жігіт болған жайттың мән-жайын хатқа жазып, өз-өзіне қол салыпты. Бұл полицейлердің кесірінен күйім асылып қалды деп заржылаған Александра Мингалимова. Айтуынша 31 наурыз күні таңертең екі тәртіп сақшысы күйінің қолына кісен сап алып кеткен, бірақ мән-жайды түсіндірген біреуі болмапты. Артынан іздеп барып, жарымен жүздестіруді сұрап, жалынса да сақшылар бөлімшеге кіргізуден бас тартқан. Түнгі 12-лер шамасында үйіне оралған жұбайы тіс шармастан жатып қалған екен. Ертеңгілік ештеңе уайымдама, бәрі жақсы деп шығарып салыпты. Ал бірнеше сағаттан соң суық хабарды естігенін айтады. Нельзя так избивать человека. Адамды сонша қорлауға бола ма? Істемеген қылмысты күштеп мойныңа ал деп соққының астына алған. Соңғы хатында осылай деп жазған. Оқ өтпейтін кеудеше кигізіп, жуан таяқпен ұрып, қатты қорлық көрсеткен. Бетінде, қолында электр есеңгіреткіштің іздері қалып қойған. Қорғанынан қол үзіп, жасынан екі ұлы мен жесір қалған келіншек жарының өліміне жазықтылар жазасын тартпай жай таппайтынын айтады. Сөзінше сорақысы медициналық сараптамада да марқұмның денесіндегі түрлі жарақаттар жайлы дерек жоқ. Содан күдігі күшейіп, санасын сан сұрақ торлапты. Арызданып полиция департаменті мен прокуратураға барған, алайда олар да істі жылы жаба салды дейді. Ал облыстық полиция департаменті ешқандай ұрып-соғу фактісі болмаған деп отыр. Мингалимов Дмитрийдің өз-өзіне қол жұмсау дерегі бойынша Қазақстан Республика қылмыстық кодексінің 105-ші бабы 1-ші бөлігімен қылмыстық іс қаралды. Маусым айының 30-ші жұлдызында аталған қылмыстық істің құрамы болмауына байланысты өндірістен тоқтатылды. Әділдік іздеп амалы таусылған келіншек енді күйеуінің мәйітін қазып алып, сот медициналық сараптама жұмыстарын жасатпақша. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информ бюро, Жамбыл облысы. Қарағанды облысының бірнеше қаласы мен елді мекендері 4 күннен кейін басталатын жылу маусымына дайын емес. Кейбір жылыту қазандықтарында жөндеу әлі бітпеген. Бірінші кезекте осыдан 2 жыл бұрын 9 адамның өмірі қиылған Шахан елді мекені тұр. Дегенмен шенеуніктер биыл халық тоңбайды, көмірден қысылмайды деп отыр. Тіпті қара суық ерте басталатынын біліп, жылу жүйесін ерте дайындадық, дейді. Сегодня завершили все плановые работы на 100%. Бұл күні кеше Қарағанды қаласы әкімі Нұрлан Әубәкіровтің жаңа облыс басшысына жылу маусымына дайынбыз деп сүйіншілеп берген есебі. Баяндамасына қарағанда, аймақтағы көпқабатты үйлер мен әлеуметтік нысандар қысқа сақадай сай. Жылу қазандықтары қытымыр аяздарға төтеп бере алады, дейді шенеуніктер. Тіпті жылу жүйесін 4 күннен кейін қосуға дайын екен. Барлық жұмыстар жоспарға сай жүргізілуде. Уақытымен. Ауа райына байланысты биыл жылу 1-ші қазаннан емес 28-ші қыркүйектен бастап қосылады. Бірақ билік өкілдерінің қадағалау тобы кейбір қалаларды тасадан тыс қалдырған сыңайлы. Өйткені Шахтинск қаласында 15-ке жуық екі қабатты тұрғын үй орталықтандырылған жылу жүйесіне әлі қосылмаған. Расширитель қайнағанда екі бала шошиды, тарс тұрс етеді. И көмірді сатып алғанда мақтап сатады, есі де болмайды, түтін шықпайды деп. Бір шелек саласың, түтін шыққанда бүкіл тесік үйді ремонт жасайсың, патологика бағына ағартып жуып қоясың, өзің үшін істейсің ғой, балалар үшін таза болғанда. Бәрі қап-қара түтін болады. Шахтинск қаласының тұрғындары қысқыға қамданып қойған көмір қораларына қатты отын кіргізіп, ағаш та сатып алған екен, бірақ халық бұл отын тек екі айға ғана жетеді, өйткені шытқыл аяздарда ескі үйлерді жылыту үшін күніне кемінде 10 шелек көмір жағады екен. Ширек ғасырдан бері пешпен жан бағып отырған жұрт 9 адамның өмірі қиылған Шахандағы жағдай басымызға келеме деп қорқады. Шахандағы жылыту мәселесі толықтай шешілмеген. 2 миллиард теңге бөлінген жылыту қазандығының құрылысы 1 жылдан кейін ғана аяқталады, дейді. Қазір елді мекендегі 117 тұрғын үйдің 21-і ғана орталық жылу жүйесіне қосылған, ал қалған көпқабатты үйдің жұрты бастарын қатерге тігіп, шағын пештермен жылынып келеді екен. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информ бюро, Қарағанды облысы.
Атыраулық жастар ұлттық құндылықтарды дәріптейтін ерекше мереке өткізді. Қала орталығына қас қатар киіз үйлер тігіп, ән салып, би билеп, қазақы дәстүрді қайта жаңғыртты. Атырау қаласының орталығында қаз қатар тігілген киіз үйлер, ақ боз ат мінген бозбала, қос етек көйлек киген бойжеткен. Бұл атыраулық жастардың өткізген этнофестивалі. Әр жерде шырқалған ән той думан. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл мереке ұлы даланың жеті қырын насихаттау мақсатында өтіп жатыр. Азия мен Европаны жалғаған ұлы жібек жолы, және мынау кең далағыда болған біздің металлургия, және онымен қоса сулы нулы табиғатымызда осы жеті қыр мақаласында қамтылған болатын. Жастар жеті киіз үйде жеті қырды насихаттауға тырысқан. Бірі қазақтың атқа міну мәдениетін паш етсе, бірі ұлы жібек жолының тарихын. Ал бір үйде алма мен қызғалдақтың отаны Қазақстан туралы көрме жасақталған. Мұның барлығы қаладағы колледж оқушыларының еңбек екен. Индустриалдық колледж бар, гуманитарлық колледж бар, АПЕК петротехник колледж бар. Бәріміз осы үлесті қосып, жастардың саясатын қолдап осы қатысып жатыр. Бұл мерекеге қоғам қайраткерлері мен еңбек ардагерлері де келіп қонақ болды. Олар жастарға мал сою, табақ тарту сынды қазақы қаделердің жай жапсарын түсіндірді. Сонымен қатар ұлттық спорттық ойындардан да сайыстар ұйымдастырылып, жеңімпаздар марапатталды. Жанат Молдашева, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атырау облысы. Жамбыл облысында 8 жастағы қызды айуандықпен өлтіріп, кейін қаланың қақ ортасындағы ашық алаңқайда денесін өртеп жіберген қаскөйге қатысты соттың алдын ала тыңдалымы өтті. Қазір күдіктінің бұрында ұрлық жасап, жазаға тартылғаны белгілі болып отыр. Сондай-ақ оның 2013 жылы 12 жастағы мектеп оқушысына шабуыл жасағанда анықталған. Қазір күдіктіге қатысты қылмыстық кодекстің 3 бабы бойынша айып тағылды. Іс 7 томнан тұрады. Айта кетейік, ғұмыры ерте үзілген қыздың анасы қылмыскерге ең ауыр жаза тағайындалып, сот ісінің ашық жағдайда өтуін талап еткен еді. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Онымен өздеріңіз таныстырған әріптесім Асқар Меңдібаев және Ерғанат Көпжасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар. Смотрите новости Информбюро каждый день в 20:00. Будьте в курсе событий. Хорошего вечера.